Біз неше уағыздарымызда құрметті жамаат айтып жатырмыз. Мәселен, мен осы кешегі бір сәләфи бауырларымызбен жеке алып қалып мешітте жолықтым. Сонда оларға айтып жатырмын. Негізінде мына намаз мәселесін ғана қарадық ол жерде. Намаз мәселесінде, мәселен, қол көтеру немесе қол көтермеу, әмиді дауыстап айту немесе іштен айту. Қазір енді бәрі Құдайға шүкір көп іштен айтып жатыр. Бірінші намазға сәждеге барғанда тізені қоямыз ба, жоқ, екі қолды қоямыз ба? Немесе мына тасбихты бәрі намазды оқып болып сүннәттен кейін айтамыз ба, парыздан кейін айтамыз ба? Намаздағы, мәселен, осындай екінші дәрежедегі мәселелер. Мен айттым, ханафилер біздер, біздің дәлеліміз күшті дейміз. Сендер өздерің дәлелің күшті дейсіңдер. Бірақ екеумізде дәлел бар. Мен айтам, мен қазір сендерге әрбір мәселеде біздің имам Абу Ханифа мазхабының дәлелі күшті екенін дәлелдеп берем. Өзге сендерде білім жоқ. Енді мәселе, мен деймін, өзіміздің мазхабтың дәлелі күшті дегенін тоқтатайын. Сендер де тоқтатыңдар. Айтайық, біз екеумізге бірдей дәлеліміз бар. Бірақ сен имам Абу Ханифа мазхабын ұстасаң, біріншіден өзің өмірің тыныш, сені ешкім мазаламайды. Екіншіден сенің намазың дұрыс. Үшіншіден сен мұсылмандардың бірлігін ұстайсың. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам Меккені алғаннан кейін Айша анамызға айтады. Ей Айша дейді. Сенің дейді, қауымыңның дейді, яғни Құрайштың. Мынау жаһилият, надандық дәуіріне уақыты жақын болмағанда мен Кабаны бұзып салатын едім дейді. Яғни пайғамбарымыз исламнан алдын, пайғамбарымыз келуінен алдын, пайғамбарымызға пайғамбар келуінен алдын, исламнан алдын Мекке мүшриктері Кабаны бұзып қайтадан салды. Каба үлкен еді. Бұзып қайтадан салды. Сол салған кезінде олар айтты, тек халал ақшаларың әкеңдер. Олардың өзінде ойында халал деген ақшасы болатын да, харам араласпаған халал деген ақшаңды әкеңдер деді. Сонда жаңағы тек қана халал ақшасын әкелген кезде бұрынғы орнымен бітпей қалды Каба. Каба кішірейіп қалды. Сол жаңа қажылыққа барғанда көрсеңіздер, былай бүйтіп алдында бүйтіп тұмсық сияқты жер бар. Сол мен Кабаның шекарасы. Ислам қанша уақыт өтті? Қазір соның орнына апарып қойса болатын еді. Бірақ пайғамбарымыз орнына апармаған үшін ешкім апаруға жүректері бармаған жоқ. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, сенің қауымыңның мынау надандық дәуіріне уақыты жақын болмағанда мен бұны бұзып салатын едім дегенде ғалымдар айтады. Пайғамбарымызға дейді, Кабаны бұзып салу уажип еді дейді. Кейбір бауырларымызға мынау бұдан сүннет амал, мынау сүннет амал, бірақ сенің сүннет амалыңа фитна шығып жатыр, бұны қойғын десе, сүннет амалда фитна бар ма дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям уажип амалда фитна бар деп тоқтатты. Өзіне уажип болған амалда фитна бар деп тоқтатты. Құран кәрімде Алла субхана ва тағала аль-фитнату ашадду мин аль-қатл деді. Фитна бір адамды жазасыз өлтіруден ауыр деді. Алла субхана ва тағала айтып отыр. Фитна іріткі салу. Бүгін бір іріткі салып кетсе, етін және бір іріткі салып кетеді. Біз өзіміз ол жігіттерді көрдік. Өзбекстанда оқып жүрген кезімізде жаңағы жас жігіттер, бізде жаспыз ол кезде, жиналып тұрып айтатын. Мен ана мешітке барып, амин деп айтып едім дейді. Шалдар дейді, сондай бетіп жаны шығып кетті дейді. Енді Өзбекстанда намаз оқитын шалдар көп қой. Олар имам Абу Ханифа мазхабын жақсы біледі. Олар әминді дауыстап айтуды өте қатты жек көреді. Соны мешіттерге барып сүннет үшін айтып жатқан жоқ ол. Мешітке барып ана шалдардың ашуына тию үшін айтып жатыр. Әмин деп айтып едім дейді, шалдардың дейді жаны шығып кетеді дейді. Сонда дейді, кейбір шалдар намазын бұзып аналарды ұстайтын болған. Қараңыз. Момын мұсылман адам өзіне де мұсылмандарға пайдасы тиетін істі істесе, адамдар оны құптайды. Бірақ өзіне де, қазір күнде мәселен, соларды көбірек мазалап жатыр ғой. Алып келеді менің алдыма, мынаны сөйлесіп берейінші, бұл қандай адам. Жаңа жігіттермен сөйлесем, бірде бір білім жоқ та. Бешара дейсің де, ешқандай білім жоқ, бірақ тек қана телефоны бар, ана Саудияда отырған студент ұстаздары бар, болды, басқа ештеңесі жоқ. А бірақ ол студенттен бір мәселені дұрыс түсінсе, бір мәселені дұрыс түсінбейді.